Өгіз көтеру, садақ ату, арқан тартыс. Түркістан облысының Төлеби ауданында өңірлік көшпенділер ойыны басталды. Төлеби Әлібекұлының туғанына 360 жыл толуына орай ұйымдастырылған сайысқа облыстағы кілмықты спортшылар қатысып жатыр. Осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек қазір бізбен тікелей байланысқа шықты. Жандос, қайырлы күн. Жарысқа қанша команда, ұлттық ойынның қанша түр бойынша қатысып жатыр? Рахмет, Қуаныш. Қайырлы күн, қазақ елі. 3-ші мәрте ұйымдастырылып отырған дәстүрлі көшпенділер ойыны биыл Төлеби ауданының орталығы Ленгір қаласындағы этно ауылда өтіп жатыр. Оған Түркістан облысының 16 ауданынан ұлттық ойынды ұлықтап жүрген 16 команда 160 спортшы қатысып жатыр. 14-пенен 35 жас аралығындағы жастар ұлттық спорт түрлерінің 7 түрінен сынға түсіп, өз ара мықтыны анықтайтын болады. Жарысты ұйымдастырушылардың айтуынша, аттың құлағында ойнайтын жігіттер көкпар тартып аударыспаққа шықса, қара күш иелері өгіз көтеріп мықтылығын дәлелдейді. Жауырыны жер искемеген палуандар боз кілемнің үстінде қазақша күрестің көрігін қыздырмақ. Ал құралайды көз қатқан мергендер жамбатып өрнекті ойын көрсетеді деп күтілуде. Белі мен білегі мықтылар арқан тартса, ептілері ләңгі тебу сайысында бағын сынайды. Жалпы көшпенділер ойына жігіттің жігіті қатысады. Мамандар бұл сайысты өскелең ұрпақтың бойына салт-дәстүріміз бен әдет-ғұрпымызды сіңіру, ұлттық құндылықтарымыз арқылы жастардың рухын көтеріп, туған жерге, отанға деген сүйіспеншілігін арттыру мақсатында ұйымдастырып отырғандарын айтады. Дәл қазір менің қасымда Төлеби аудандық жастар ресурстық орталығының басшысы Пердебек Есқұлов тұр. Ал енді Пердебек мырза, жалпы көшпенділер ойына деген жастардың қызығушылығы қалай, оларды қолдау жағынан қандай іс-шаралары ұйымдастырылған? Мынау біз салт-дәстүрімізді ұмытпаған, келер ұрпаққа ұлықтаған еліміз ғой. Соңғы мақсатта осы көшпенділер ойыны биыл Төлеби ауданында 3-ші мәрте өтіп жатыр. Алғашқы жылға қарағанда қазіргі кезде жастарымыздың қызығушылығы өте орасан зор, жылдан жылға күннен күнге артып келе жатыр. Дегенмен қазіргі кейбір жастарымыз біздің көнеден келе жатқан салт-дәстүрлерімізді, ұлттық спорттарымызды атауын естігенменен көзбен көріп, қолмен ұстап өздері қатыспаған. Сол мақсатта біз де осы көшпенділерді жылдан жылға дәріптеп, ауқымын көбейтіп, өсіп келе ұйымдастырып келе жатырмыз. Ал қолдау мақсатында аудан әкімдігінің, аудан мәслихатының қолдауы бізге орасан зор. Бұдан да бөлек Төлеби ойындары атты көптеген спорттық, біздің қазақи нақышта спорттық іс-шараларымыз көптеп ұйымдастырылып жатыр. Жақсы, рахмет. Ал енді көшпенділер ойынының жалпы жеңімпаздары командалық есеп бойынша анықталатын болады. Жарысты ұйымдастырушылардың айтуынша, дүбірлі доданың жеңімпаздары түсқайта белгілі болады. Жалпы жүлде қорда қомақты 1,5 миллион теңге. Ал енді бабы мен бағы қатар жанып, бірінші орын алған команда 300 мың теңге көлемінде қаржылай сыйақыға ие болып, сайыстың арнайы кубогын алатын болады. Қуаныш, мендегі бар ақпар осы, сөз тізгін өзіңде. Рахмет, айта кетейік, Түркістан облысында өтіп жатқан ойыннан тікелей байланыста Жандос Жұмабек болды.